Сәлем, достар! Раяна әлеміне қош келсеңіздер болады. Бүгін, яғни, біз жетімдердің екінші сериясын бастайтын боламыз. Яғни, алдымен бізге комментарийға лайкты басып, тіркелуді ұмытпасаңыздар болады. Қандай сериал шығайын? Енді біздің сериалымыз бесінші сериалдан бітеді. Уже мынау сіздерде екінші сериясы шығып жатыр. Бірінші сериясы сіздерде шықты. Міндетті түрде қарап, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Енді біз бастаймыз. Қыздарым, мен, короче, жұмысқа барайын деп жатырмын. Сендер үйде қаласыңдар, иә? Анаңға айтып қой, жарайсың ма? Жақсы. Ойбай, а, менің домым түсіп кетті! Әкеші, менің домым түсіп кетті. Қызым, уайымдама, мен саған алып келемін. Жоқ, сен менің волейболымды еді. Қызым, алып беремін, иә? Жақсы. Менің, қыздар, волейбол нем түсіп кетті. Мә, жаман болыпты ғой. Иә, жаман болды өте қатты. Мен аты, қыздар, ұйықтаймын, иә? Ұйықтай бер. Сен не, кітап оқи бересіңдер? Просто кітап өте қызық, иә. Ұйықтаймын. Это болмалы. Сіңілі ұйықтап жатыр, иә ма? Балам, мен енді апа, әкем екеуміз, яғни, кететін боламыз. Біз жұмысымыз, шаруамыз болып қалды, сондықтан біз кететін боламыз. Үйлеріміз болып қалды, уақыттарымыз. Әкем екеуміз неге кетіп бара жатырмыз? Ұшып. Әкемнің киімдері и менің киімімді алып кетейін. Мынау, ойбай, менің киімім. Мынау, мынау, мынау менің кітабым болды. Енді біз кетіп бара жатырмыз, қыздары. Аман болыңдар дегенде, пока. Менің кошелегім, әке, мына сіздің телефоныңыз. Давай. Енді, қыздарым, мен кетіп бара жатырмыз. Біз әкем екеуміз жол жүріп Астанаға кетіп бара жатырмыз. Анашым, анашым, сені біз қатты сағынамыз. Анашым, кетпеңіздерші. Қызым, амал жоқ, біз кетіп бара жатырмыз, бізді шақырып жатыр. Жақсы, бара беріңіз. Уф, мен кітап оқып болды. Қыздарым, кітап оқып болсаңдар, енді сіңілдеріңді барып тамақтанып алып беріңдер. Жақсы. Сен қандай тамақ жейсің? Ой, құрысын, мен тамақ ішпеймін тында. Ой, сен қарның ашады ғой. Менде ақша жоқ саған бургер алатын. Бересің ақша, түсіндің ме? Бересің, мен сенен үлкенмін. Жақсы. Ой, Алдияр сұрап жатыр, бір кешегідей бургер алып бер дейді. Ақшам жоқ қой менің. Бургерді өзіміз жасау керек. Я, мен бургерді интернеттен қарап жасау керекпіз. Міне, мына жақта бар ғой интернет. Содан, короче, қарап жасаймыз. Аха, мынадан жасаймыз қазір. Жақсы, сен күшті идея таптың. Иә, мен қазір туалетке барып келейін, иә? Жақсы. Кім бар? Ашыңдаршы, бол, тез. А, не болды? Не болды? Білмеймін. Ойбай, тезірек жатқызу керек. Уф. Уф, шошып кеттім ғой. Мен бір нәрсе істеп қойдым ба деп. Қыздарым, ал біз кеттік. Шошып кеттім ғой. А, ана солай кеткен ба? А то мен гүлдерге сулап қой, су қойып қояйын. Мынаған қазір мынаны былай қояйын. Осылай төктік, енді былай су құямыз. О, өсіп жатыр, әдемі болды. Болды. Байттыршы, байттыршы. Ой, жақсы. Мен де ойнайын ба? Жақсы, ұтып қаласың, потому что. Ура, мен жеңдім! Ура! Ойбай, мен ұтылып тұрмын. Ой, адамды шошыттыңдар ғой. Немене бәрі сендер не ойнай бересіңдер осы ойынды? Сендер уже дәмсіздеу болдыңдар қазір. Ата-ана, әже-шешелерге соғамын, қойыңдаршы болды. Жақсы, мен ойнамаймын. А то мен видео түсіремін. Құрсын, видео түсесің ба? Біз ұйықтап жатқанда қалай түсесің? Біз ұйықтаймыз. Ой, мына тағатыдан. Қазір мен осы жаққа видеомды қойып қояйын. Енді былай мынаны. Ойбай, менің түрімді қараңдаршы. Мен қалай түскенмін? Енді ойын бастаймын. Достар, яғни біздер бүгін сіздерге айтумен, яғни сіздерге бүгін біз күшті тамақ ас дайындайтын боламыз. Менің, короче, мамаларым кетіп қалды бұл жерге. Сондықтан біз бастаймыз. Стоп қойып болды. Енді қазір нарды не қатты тастайыншы бір. Ерма тиіп тұр, мынаны алайықшы. Мына стік, мына нелерді, какой картинкаларды мына жаққа қойып қояйық. Короче, біз кетчуп саламыз. Старенький. Енді кетчупты орнына қояйық. Енді, яғни біз осындай, яғни біз стакандарды шығарамыз. Вот, енді оған сүт құямыз. Бәріміз осылай үшеуіне осындай ас дайындап берейік. Екі адам ба? Ой, екі адам ба? Яғни өзім ішпеймін. Менің қасымда сіңілдерім бар. Сондықтан мен не істеп беремін оларға, яғни ас дайындап беремін. Яғни мен пісіріп жатқандай сіздер көріп тұрсыздар, міне мен пісіріп жатырмын. Вот, мындай, осындай мен майды ішіп қоюым құрсын, ұят болады деп. Достар, біз кішкене күтеміз, енді оны пісуге жақын қалды. Енді біз оны сіңілдерімізге какой бөліп береміз. Енді тұз салайық. Тұзды ондай көп салмаймыз біз. Вот, біз тұзды аз саламыз. Біз ондай көп салмаймыз тұзды. Вот, осы тамақты біз ортаға қоямыз. Біздің сіңілдеріміз бөліп жейді, қалғанын жемейді. Сондай. Вот, бізде осындай тағам шықты. Вау, какой күшті. Қазір қыздарды оятайық. Қыздар, тамақ дайын. Қыздар. Қыздар. Той, шошыттың ғой адамды. Иә, иә. Не болды шошытты, бәтима? Кім? Амира. Қыздар, қандай тамақ, мен де жейін деп едім. Вау. Мен де жейінші. Кетші бар, жемейсің. Сен бана айтпадың ба маған? Жемейсің болды, саған орын жоқ. Кетші бар, жемейсің. Жақсы, мен оныңа берем аты. Кетіңдерші бар. Ура, әдемі тамақ, менің любимый тамағым. Мен неге ұстап жүрмін, мынаны керек емес маған. Ойбай, баяғы блогерсің ғой сен. Я, мен блогермін, бәрін жегім келіп тұр. Мә, ұстаңдаршы тездетіп. Дастарханды бүлдірмей. Мен кете беремін ато. Осыған не болған білмеймін құрысын. Не болған екен? Күшті екен дәмі. Дәмі. Ас болсын кәнекей. Мен айтып балконға шығайын. Әдемі күн тұр. Мә, күн шақырайған. 9 болыпты сағат уже. Ерте тамақ шешіп болғанбыз ғой. Енді күлде тағы да су құю. О, өсіп жатыр. Қандай әдемі. Қандай мысық. Ойбай, сен түсіп кете алады екенсің, ә? Осындай әдемі торт бар ғой. Осындай әдемі торт бар ғой. Кеше мама дайындаған тортымыз. Біздің әдемі компотымыз бар еще. Компотымыз бар. Тортпен шай ішейін мен. Өзім нардан шай ішіре алмай, өзім ішейін оданша. Болды, мен бай тұршы. Жақсы. Болды, мен кетемін достарыммен көшеге. Жақсы, кете бер. Ой, енді жейін. Әділ кетіп қалған, кете, кетсе кете берсін, маған бәрі, маған ұнамайды. Шулай береді вообще. Адам Әділ кетіп қалған. А, кете берсін. Бізге не шаруасы бар ол Әділдің? Солай. Болды, сен жуасың ыдысты. Біз кетеміз. Біз отырамыз. Сендер бар ғой, мені санайсыңдар да, ыдыс жу деп. Жақсы, жуып тастайын. Енді а то мен бүйтіп жүрсем. Мен бүйтіп жүре беремін осылай. Достар, яғни мен осындай ыдыстарды жуып болдым, енді орданы салатын боламын. Достар, яғни біз, достар, пока-пока. Біз видеомызды түсіріп болдық. Уф, видеомызды түсіріп болдық әрең дегенде. Тісімді жуып алайын енді. Ай. Болды, жауып қойдық. Енді тағы да лас киім бар ма? Жақсы, мына көйлегімді киіп алайын. Не шашылып жатқан? Неге қояды осы жаққа? Жаққа қойдық. Енді мына киімді, яғни, жууға тастаймыз. Енді салып қоямыз. Саламыз. Болды. Жуынып жатыр. Қыздар, не істеп жатсыңдар? Өзімізбен өзіміз телевизор қарап жатыр. Кеше мама берген торт жейсіңдер ма? Иә, иә, бұл маған тиіспеш. Жақсы, стакан алып келейін сендерге. Мына саған стакан и компот құйып берейін. Бүгінге саған не болды, білмеймін өзім. Ұйықтаймын енді, қыздар, иә. Қазір Әділ келсе, есікті ашасыңдар, иә ма? Кім кім деп жүрмеңдер. Иә, иә, міндетті түрде ашамыз ғой енді. Мамаға айтып қояды, сосын бір нәрсе, бір нәрсе деп ұрсысып қаламыз сосын. Иә, иә, қыздар, соны Әділді білесіңдер ғой. Мінезі не екені. Білесіңдер, енді мен ұйықтаймын, иә. Бірақ біреудің көзінше есікті ашпаңдар, біздің үйіміздің аттан бәрі болып кетеді. Мен артық сендер опасасың, ұйықтамай кітап оқып отырамын. Әлі біреу жатыр. Ашыңдаршы есікті. Ашыңдаршы. Ой, кім ол? Кім? Кім? Әділмін. Өтірік соқпа. Әділмін деймін, шын. Әділмін. Жақсы, ашайын. Ой, Әділмін ғой, құрсын. Ой, кешір, біліп байқамай қалдым ғой біреу деп. Қараңғы түсіпті, ұйықтаймыз, жүріңдер. Сағат уже 11:30 болған ғой, жүріңдер, ұйықтайсыңдар барлығын. Мен осының үлкенімін, түсінікті ме сендерден? Жоқ, мен үлкен, мен. Сен мені бір жасқа кішкентайсың, өтірік соқпа. Я. Я. Мен ұйықтатамын дедім ба балдарды? Қойшы, болды. Сен еш баланы ұйықтата алмайсың, түсінікті ме? Мен үлкенмін дедім ғой саған. Мен, мен, мен. Той, не болды, қыздар? Құрсын, болды, не болды? Не істей бермейдерші уже. Бастарымды ауырттыңдар сендер бар ғой. Я, уже үлкенсіңдер. Екеуінде де үлкенсіңдер. Қойыңдаршы, болды. Құттай бала емессіңдер ғой бір. Я, шынымен де бала емессіңдер. Болды, мен ұйықтаймын. Екеуміз жерде ұйықтаймыз. Төсекке. Болды. Екеуміз. Мен сенің қасыңа жатқым келмейді. Мынаның астына мен жатамын или. Мен де сенің қасыңа жатқым келмейді. Жақсы, екеуміз жатайық. Болды. Жарық түседі. Тұрдым. Қыздар, тұрыңдар. Қыздар, қыздар, қыздар. Ой, тұрмайды, он неше болды сағат? Ой, сағат вообще 10 болыпты ғой. Ау, не болды, мен тұрдым. Ау, мен де тұрдым. Енді не істейміз? Мен кітап оқимын. Таң атпай кітап оқисың ба, құрсын? Мен кітап оқимын тоже. Так, мына жаққа отырып кітап екеуміз оқиық. Бұл кітап екен. Мен сендерге ас дайындайын. Әділ әлі ұйықтай берсін, бала ғой. Сендерден де кішкентай емес, ондай қатты. Енді қазір мына тарелкаларды шығару керек. Тарелка. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қонақ үйімізге қош келдіңіз. Я, қош келдіңіз. Қонақ үйлеріңіз әдемі шығар, иә? Иә. Сіздердің рұқсаттарыңызға сіздерге тегін қонақ үйіміз болады. Күнде тегін кіріп тұрасыздар барлық жаққа. Рахмет. Енді біздің қонақ үйіміздің кілтін бере қойыңызшы. Жақсы, қазір кілтін беремін, күтіңіз. Жақсы. Вот. А, жақсы, жүр. Неше күн қонасыздар? Бір күн қонамыз тек қана. Бала шағамыз бар еді ғой. А, иә, иә. Қандай күшті қонақ үй, әдемі. Ой, күшті қонақ үй екен. Так, чемоданымыздың бәрі болған мына жаққа қояйық. Менің қызымның доп сұрап жүреді, қызымдікі ғой. Қызым сұрап жүреді доп. Жақсы екен. Болды екен. Очкиімді қойып қояйын енді. Демалайын, шаршадым ғой. Қызымның добы екен. А, алло, қыздарым, біз жеттік. Әке, аман болыңыз. Рахмет. Ей, қарным ашып кетті, құрсын, асханаға барайық, жүр. Саламатсыздар ма? Бізге бірінші, бізге осындай, осындайды бере салыңыз и бізге шай қойып беріңіз. Жақсы, қазір 5 минуттан кейін дайын болады. Жақсы, біз сіздерді күтеміз. Біз тұрамыз. Дастарханды алып келейін қазір. Вот, қазір мыналарды тарелкаға салып берейік. 5 минутта деді ғой, тездету керек. Тездету керек. Қазір міне сіздердің заказдарыңыз. Так, стакандары мынаны қолдану керек. Тез-тез шайларын құйып берейік былай. Тазалаушы қайда құрсын? Неғып қайда кетіп қалған? Дәмді екен, рахмет. Ас болсын. Ас болсын. Рахмет. Қазір мынаның кеселерін алып кетейін, жақсы. Тазалаушы болыңыз, сен жақсы. Сосын мен де кетейін. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Так, сүртіп жіберейін, иә? Мынаған, иә? Вот, мына жақтың барлығын сүртіп жіберейін, иә? Жақсы, сүрте беріңіз. Аха, терезелерді. Дастарханды. Болды, міне біткен. Мына жақты. Мына жақты тез-тез жуу тек қана. Жақсы, қазір. Болдым жуып. Туалетті жаңа жуып алдым. Жақсы. Мына жаққа құттай отыра тұрайын. Уф, шаршадым, өте қатты. Ойбай, қараңғы түсіп кетті. Ұйықтайық құрсын. Телефонымызды қойып, очкиімізді барлығын қойып ұйықтайық, жақсы, иә. Түн батып кетіпті. Жақсы, мен қайтып сүртіп алайын, иә? Қайта сүртіп алайын. Ойбай, әлі әділ ұйықтап жатыр ма? Тамақтарын беріп тастайық құрсын. Жаңағы нелерді беріп тастайықшы. Немене мына неге алып? Қазір мына торттарды шын торттарды кешегі торт жойытты ғой. Торт жейміз деп неге алып мыналарды? Мен қазір мыналарды былай құйып, и мына стакан. Былай қояйық. Келіңдер тамаққа. Жақсы, келе жатырық. Кітаптан тастауға болмай ма? Жақсы, тастайық құрсын. Әділ әлі тұрмаған ба? Құрсын, иә, тұрмаған. Құрсын, тұра ма өзі, бір бәле ғой. Тұрмай ма? Тұра ма, тұрмай ма? Тұрмаса, тұрмай ақ қойсын. Тұрса, тұрсын. Біз оны ұстап отырған жоқпыз ғой. Жақсы, біз отырамыз. Нарда отыра береді ғой, ыдыс жумайды ғой. Жақсы, жуып тастайын. Не қиындығы бар ыдыстың? Болды, жуып. Так, мынаны салып тастайын ішке. Вот, болдым жуып. Бір стакан шай ішіп алайыншы. Қарным ашып кетті ғой. Дым да ештеңе, келгелі ештеңе жеген жоқпын. Осыны жейінші. Ойбай. Әділ, тұршы. Ұйықтап жатсың не? Иә, иә, тұрамын. Ойбай, мынау не? Қасымда жүр. Ойбай, вау, әдемі. Жейінші. Не жеп қойдың ба? Менікі емес па? Ой, кешір. А, сен әдейі істейсің да? Кешірші енді, мен не істеп қоймай қалдым ғой. Ой, кетші бар. Кітап оқимын мен бұл сияқты отырып. Кітап оқи бересіңдер, иә. Жақсы, мен аты не істейін? Далаға шығып келейін. Мен ақбөші гүлдерді ұмытып кетіппін ғой. Гүлдер өмір сүре алмайсың ба? Иә, сүре алмаймын, ой, әдемі. Уау, әдемі. Біз осыдан күн сайын нелер аламыз? Уау. Ух, үйіне жуылмаған ғой, қыздар. Қыздар. Эх, эх. Не жуылмаған? Не жуылмаған? Уф, уф, уф. Уф, әрең дегенде не істедік? Аны жуып болыпты. Так, жуып тастадық, болды, қайтадан жуамыз. Қыздар, не болды? Ештеңе болған жоқ. Одан да шошымай ақ қойыңдар. Жақсы. Қыздар, енді қараңғы түсті, жүр ұйықтаймыз. Сағат 10:30 болды уже. Жақсы, мен де далаға шыға алмадым ғой. Далаға сосын шығасың дұрыс. Достар, біздің видеомыз ұнаса, лайк басып кетуді, тіркелуді ұмытпасаңыздар болады. Енді қандай сериал шығарайын? Ну, 5-ші сериядан бітетін болады. Достар, бізге лайк басып, тіркелуді ұмытпасаңыздар болады. Пока-пока, достар. Видеомыз ұнаса, лайк басуды, тіркелуді ұмытпасаңыздар болады. Пока, достар.